Деңіздер, иә, сонымен сіздермен енді бүгінгі семинарға қатысқандарыңызға біріншіден рахмет айтамын. Қатысушыларға енді жалпы семинар бағдарламасымен жалпы түсіндірсем, қазір мен демонстрация экран жасаймын сіздерге. Бірінші семинар бағдарламасымен қазір таныстырып өтейін сіздермен. Жалпы көрініп тұр ғой, иә? Жоқ, әлі көрінбеді. Запустили демонстрацию экрана. Көрінді болды. Көрінді. Жалпы бүгінгі тақырыбымыз ұйымдағы менеджмент пәні бойынша әдістеме тапсырмалар жинағын сіздерге таныстырып өту, тәжірибемен алмасу, тарату. Жалпы жаңағы сіздерге бұл жерде мақсатты аудитория енді оқу бөлімінің жаңағы бұйрығымен, оқу бөлімінің нұсқауымен Алматы қаласындағы 3 аудан колледждердің оқытушыларымен осы тәжірибемізді бөлісу жасау керек деп тұр. Соған байланысты негізі семинардың мақсаты ұйымдағы менеджмент пәні бойынша әдістеме тапсырмалар жинағы тақырыбы бойынша тәжірибені тарату және оны қолданыстағы ұйымдарға енгізу бойынша ұсыныстарды жасау болып табылады. Жалпы бүгінгі неде семинардың іс-шарада осы біз бір ұйымдағы менеджмент пәні бойынша әдіс тапсырмалар жинағын сіздерге жалпы таныстырып өтеміз. Ол бойынша барлық жаңағы қандай әдістемелік нұсқауда қандай тақырыптарымыз бар, қандай нелеріміз бар, соның бәрін сіздермен таныстырып, бір 15-20 минут сіздермен таныстырып өтетін боламыз. Жалпы енді біз бүгінгі неге келетін болсам, жаңағы тақырыбымызға келетін болсақ, бүгінгі тақырып ұйымдағы менеджмент негізі әдіс тапсырма жинағы бойынша бізде 2 автор бармыз. Біріншісі өзім Доланбаева Найля Сенна, яғни жоғары санатты педагогпыз, осы Әділет колледжінің. Екіншісі Әуезова Лыж Арпекіна, яғни жоғары санатты педагог, тоже Әділет колледжінің арнайы пәндер оқытушысы болып табылады. Енді осы 2 автордың жаңағы қаңтар айында экспорттық сарапшы комиссияға өзіміздің жаңағы әдістемелік нұсқамызды ұсындық. Соның нәтижесінде бізде сараптамалық кеңестің шешімі бойынша бізге куәлік берілді, яғни бірінші өзіме берілді, Доланбаева Найля Сенна, яғни 21 ақпанда қолымызға алды, және де міне Лыж Арпекіна өзінің куәліктерін алды. Енді осы куәлікті ала отырып, автор екеніміз растай отырып, енді сіздерге жалпы нақтағы бір кісі кіріп отыр екен. Принять етейін десем, жарайды. Принять ете салайыншы. Растай отырып, осы бағытта сіздерге әдістемелік жаңа тапсырмалар жинағымызды таныстырайық деп отырмыз. Жалпы бұл тапсырмалар жинағы, енді сіздер әрқайсыларыңыз жаңағы арнайы пәндер оқытушысыздар. Жалпы бұл менеджмент пәнінің өзінің спецификасы жаңағы балаларға қосымша теориядан бөлек жаңа тапсырмалар, жағдаяттарды беріп, соларды жаңағы тек қана теорияны практикамен бірлесе отырып, әрбір сабақтарда не істеу керекпіз? Процесстерді қарастыру керекпіз. Осыған байланысты жалпы ұйымдағы менеджмент пәні бойынша әдіс тапсырма жинағының мақсаты бұл студенттер мен оқытушылар үшін ұйымдастыру басқару саласында теориялық және практика білімдерді жүйелі түрде меңгеруге арналған құрал болып табылады. Және де теорияның практика үйлесімін қамтамасыз ету үшін тек студенттер тек теориялық біліммен шектелмей, оны нақты кәсіпорындар мен ұйымдарда қалай іске асыру керектігін түсіндіру болып табылады. Яғни бұл тапсырмалар жинағын негізгі мақсаты осы болып табылады. Және де бұл мақсатта жалпы тапсырмалар жинағында 32 беттен тұрады. Яғни жаңа экранда көріп отқандай, бұл жақта әр оқу жұмыс бағдарламасына сәйкес біз әр тақырыпқа тоқталып, әр тақырып бойынша жаңағы өзіміздің тапсырмаларды жасады. Негізі бұл жақта әр тақырып бойынша тақырыптың мәнін, мазмұнын ашатын сұрақтар берілген. Әр тақырыпқа жаңа 5 сұрақтан беріп отырмыз. Және де сол тақырыпқа сәйкес жоғарыда көрсеткен әр тақырып бойынша жағдаяттық тапсырмалар көрсетілген. Осы жағдайлар тапсырмалар көрсету үшін мен сіздерге жалпы өзіміздің әдістемелік немізбен таныстырып өтетін болсам, қазір әдістемелік неміз бар. Мынаяқта барлық жасағанымыз жаңа жоғарыда презентацияда көрсеткен бөлімдер, міне кіріспеден бастап ең соңғы пайдаланған дерек көздерге дейінгі процесстер бар. Және де осы жерде кіріспесі бар, бұл неде әдістемелік неде. И міне сіздер айтқанда, мысалы тақырып бір менеджмент мәні, менеджмент мәні бойынша міне 5 сұрақ қамтылған, сол тақырыпты ашатын сұрақтардың барлығы қамтылып тұр. Және де соған
сәйкес тапсырмалар беріп тұр. Бірінші тапсырма, қазір осы үшіншінде, мына принятие десем, кісілер қатысып отыр. Кіреміз деп отыр екен, жарайды. Мысалы, ожидание. Әр тапсырманы екінші тапсырма, үшінші тапсырма, төртінші, бесінші, алтыншы. И келесі тақырып 2, менеджмент даму тарихы. Енді осы жерде сіздерге жаңағы айтқым келгені, әр тақырыптарды тоқталған кезде, негізге мен ең бірінші жаңағы ұйымдағы менеджмент, енді пән оқытушысы ретінде ең бірінші тақырыпты менеджмент үйреткен кезде, балалардан ең бірінші өздерінің өмірлік жоспары бойынша сұраймыз. Соған байланысты бірінші тапсырма жасалған. Жалпы мысалы бала алғашқы өзінде жаңа тапсырма қойған кезде баланың алдында мындай сұрақтар тұрады. Сізге әсер еткен қандай 3 адамды білесің, қандай бағыт берген атаңыз, 3 ұнамайтын ісіңіз, 3 сүйікті нәрсе, сіздің 3 негізгі әлсіз жағыңыз, әлемде сіз қандай мәселе толғандыра, тағы да 1-2 сұрақтар бар сол жақ тапсырмалар ішінде. Осы тапсырмалар арқылы жалпы баланың былай айтқанда болашақтағы бір нәрсені ойлауға, тез ойлануға, жаңа балалар осы жерде мынандай сұрайды: ой апай, бірақ нәрсем бар екен, ұнамайтын, мен айтамын, 3-еуі табыңдар деймін. 1 емес, 3-еуі табамыз. Тағы басқа қандай әлсіз жағыңыз бар, соны қарастыр. Яғни бала бірінші сабақта өзінің әлсіз, ұнамайтын жағдайларын бәрін шеше отырып, жағынан қазір көрсетемін. Осы тапсырманы талдайын айтайын дегенім сіздерде, осы процесті бастай отырып, балаларға біз белгілі жаңа бағыттар бере отырып, ертең болашақта мысалы менеджерлер, болашақ басшылар дайындаймыз ғой. Яғни осы бойында ең бірінші өзінің жоспарын жаңағы дұрыс жоспарлайтын адам болашақта ертең кәсіпорынды не істейді, басқаратын тұлғаны тәрбиелейміз. Соған байланысты жалпы екінші жаңа слайдыма келетін болсақ, яғни мынасы білесіздер, менеджменттің 4 қызметі бар. Яғни ұйымдастыру, жоспарлау, мотивация, бақылау. Яғни кез келген нәрседе егер дұрыс ұйымдастырылған, дұрыс жоспарланған нәрсе болатын болса, біз неге жетеміз? Нәтижеге жетеміз. Жай ғана бір нәрсені тоқи отырып, белгілі бір нәтижеге жетеміз. Жай ғана бір нәрсені істей отырып, жаңа белгілі бір нәрсені не істейміз, шығарамыз. Сонда басқару осы 4 процесті не істейді, жүзеге асырады. И бүкіл тапсырмаларда осы ұйымдастыру, жоспарлау, мотивация, бақылау осы 4 жаңағы менеджменттің функциясын қамти отырып, бүкіл тапсырмалар осы бағытта не істейді, жүзеге асырады, былай айтқанда. Осы кездер қарап отырсаңыздар. И келесі бойынша әдістеме тапсырмалар жинағында жалпы жинақтай келе, мысалы 32 беттің ішінде әр тақырып бойынша тапсырмалар жинағы ғой, жинақтай келе негізі былай болып тұрады. Яғни белгілі бір компанияны аламыз, басшы бар, қызметкер бар, осын өкілеттілік деген әр тапсырмаларда, былай ситуациялық тапсырмаларда бала нақты бір шешімді дұрыс орындай білу керек. Яғни басшы ретінде қандай іс-әрекетті принять ете салайыншы. Принять ете салайыншы. Жалпы жаңағы басшы ретінде болашақта компанияның іс-әрекетін жүзеге асыру үшін қызметкер болсын, басшы болсын, яғни белгілі бір компанияны басқаруда іс-әрекеттерін жүзеге асырады. Яғни жаңа өкілеттілік деген түсінікті ол жақсы біле. Өкілеттілік дегеніміз не? Өкілеттілікті қалай іске асыру керек? Яғни әр тапсырмада осы 4 былай айтқанда компания, басшы, өкілеттілік, қызметкер, осы 4 бағытта айналып не істейді, жүзеге асырып отырады, былай айтқанда. Сіздің ашылмай тұрмас айтын? Да? Сіздер айтпа, презентациям. Қазір. Презентациям ашылмай тұр екен ғой қазір сіздерге. Демонстрация экраны жасалмай тұр ма? Мади, көмектесерші, Мади, Диман. Поделиться. Демонстрация экрана. Да, демонстрация. Праға керекке ғой. Демонстрациям көрініп тұрма сіздерге? Экраным? Презентациям? Көрініп тұр. Презентациям. Мына куәліктеріміз, жаңа жоғары айтқандар. Презентациямыз. Көрініп тұр ғой, да? Көрініп тұр. Мына жаңа айтып отырғаным бәрі тапсырмалар, мына баларға айтатын.
И осы тапсырмалардың ішінде қазір мынау жаңа жоғары жақта айтылғандай осы бағытта и осыған сәйкес мысалы жағдаят тапсырмалар беріледі. И осы жерде мен сіздерге мына екінші жағдаятқа тоқталуым керек тұр да. Былай қарасаңыздар, мысалы жағдаят 2 дейді. Бір үйім жаңа нарыққа шығуға ниетті, бірақ оны жүзеге асыруға қандай стратегия қадамдар жасау керек. Мысалы осыған сәйкес, мысалы студенттер 2 студент алатын болсақ, екі студент 2 түрлі жауап беруі мүмкін. Егер де негізгі білімді қамту үшін осы 8 бағытты не істеу керек? Яғни кішкентай ғана жағдаятқа 8 бағытта талдау жасау керек. Яғни нарықты зерттеу керек, свод талдау жасау керек, стратегиялық мақсаттарды анықтау керек, маркетинг стратегиясын әзірлеу керек, қаржылық жоспар жасау, өнімді немесе қызметті бейімдеу керек, тәуекел менеджмент, құқықтық және заңдық мәселелерді не істеу керек? Зерттеу керек. Яғни бір жағдаятты шешу үшін бүкіл былай айтқанда процестердің барлығын қамти отырып, толық жауап берген баланы біз жақсы бағаны не істейміз? Қоя аламыз осы жерде. Былай қарасаңыздар. Яғни қысқа ғана жағдаятты, бірақ жауабы оның өте ауқымды жауап болып табылады. Яғни осындай жағдайлардың барлығын қарастыра отырып, қазір қайтадан мен мысалы өзімнің неге келетін болсам, зумға қайтадан поделиться етейін. Егер де мысалы неге енді түсіндім. Жаңа неге өзіміздің методичка әдістеме тапсырмамызға келетін болсақ, мен тапсырмада неде тапсырмаларды әрқайсында астында сұрақтар болады. Сұрақтарға жауап бере отырып, бала өзінің шешімдерін жан-жақты қарай отырады. Қарастырып, мысалы, менеджмент бағыттылығы немен байланысты, қандай жолдармен шешіледі, не істейді, қазақстандық менеджмент жағдай ескеруді өз тұжырымдамасын жасайды бала, жан-жақты зерттеледі, мысалы. Кейстік тапсырмалар, жағдаяттық тапсырмалар барлығы берілген міне. Осы тапсырма бойынша біздің жаңағы әдістемелік құралдарымыз не істеген? Құрылған. Міне ұйымдардың құрылуы және басқарудың құрылымы деген кездерде жалпы жаңағы әр құрылымдарды қарастыра отырып, мысалы, жаңағы қандай, мысалы, сызықтық құрылым жақсы ма, матрицалық құрылым жақсы ма, жоқ әлде дивизиондық құрылым жақсы ма, бала дұрыс соны зерттей білу керек. Тапсырмалар барлығында әр тапсырманың астында сұрақтары берілген, оқи отырып өзінің ойын барлығын не істейді? Жан-жақты зерттей болады. Мысалы, мына жақта қарастырып отырсаңыздар, міне біздің әдістемелік тапсырмалар жинағымыз осындай нелерден жүзеге асып отырады. Енді бұның барлығын көрсетсек, енді қайта мен демонстрацияма келейін, неге? Презентацияма келейін. Жалпы презентацияда жаңа қарастырып отқандай нететін. Яғни бұл жақта енді жинақтай келе потенциалы не деген сұрақ болады. Яғни бұл практикалық тапсырмалар жинағының негізгі бірінші теориялық білімді шынайы өмір жағдаяттар материал негізінде бейнелеуге мүмкіндік беру, студенттердің танымдық белсенділігін ынталандыру, қажетті құзыреттің дамуына ықпал ету, ақпарат көздерімен жұмыс жасай алу, мәселені шешуде балама іздеуі, яғни міндетті түрде әрқашанда белгілі бір шешім шығару кезде студент балама жағдайларды қарастыру керек. Түрлі практика дағдылардың дамуына әсер ету, ұсынылған мәселені шешуде қажетті білім комплексінің бекітілуі міндетті түрде осы тапсырмалар жинағының негізгі көздеген мақсаты болып табылады негізгі процестерде. Енді қорытындылай келе, тапсырмалардың жағдаят жинағы бұл менеджмент түсіну және қолдану үшін студенттерге арналған маңызды құралдардың бірі болып табылады. Жаңа жоғары жақта да айтып берген. Жалпы біз өзіміздің студенттеріміздің болашақта жақсы бір менеджер болу үшін, жақсы бір белгілі өз ойын, өз шешімін ұялмай, нақты айту үшін біз сабақ кезінде балаларды соған тәрбиелеу керекпіз. Яғни белгілі бір жағдаятты шешу кезінде өзінің жаңағы дұрыс шешім қабылдағанын, және сол шешімді тек қана бір өзі емес, командамен қабылдағанын нақты түсіну үшін, яғни әр уақытта дұрыс шешім таба білу үшін белгілі біз былай айтқанда баспалдақтың бір бастапқы несін осы тапсырмалар жинағы арқылы не істейміз? Ұсынып отырмыз. Жалпы бүгінгі тапсырмалар жинағы бойынша менің айтайын дегенім осы. Нететін бағдарлама бойынша
Саламатсыздар ма әріптестер? Аха, енді осыған Алматы көпсалалы колледжінен сізге нелесені сұрағым бар еді. Осы жинақтағы тапсырмаларыңыз бәрін анарлық аспектілері ескерілген бе? әрине, негізі бұл жақта міндетті түрде пәнаралық аспекті болады. Себебі ұйымдағы менеджмент тек қана өзіме сол жақта экономика, құқық бар, басқа да салаларды, мысалы психологияны алатын болсақ, даже биологияны алуға болады. Себебі адамдардың жаңағы психологиялық тұрғыдан барлығы қамтитын аспектілердің барлығы пәнаралық аспектілер қамтылған. Яғни заңды білу керек. Жалпы мемлекеттегі заңды біле отырып, экономикалық жағдайды біле отырып, белгілі бір шешімді не істейміз, қамтамасыз ететін болса. Гүлсара Қошыбайны қанағаттанасыз ба сұрағыма, жауабыма? Жақсы, нелесені сізге сәттілік тілеймін. Зерттеуші санатыңызды аман есен алып, тек қана биік белестен көріне беріңіз. Рахмет. Тағы да сұрақтарыңыз бар ма, әріптестер? Енді бар сұрақтарымыз. Қайырлы күн, әріптестер. Мен мынандай сұрақ нелесені сізге. Рахмет, презентацияңыз өте ауқымды, түсінікті, бәрі. Мынандай сұрақ болып тұр сізге. Бұл тапсырмаларды орындаған кезде бағалау критериялары қандай, және қандай өлшемдерге сүйеніп бағалауды жоспарлайсыз? Негізі бағана жоғары жақта айтып кеттім, мысалы балалардың деңгейі, жаңа бір жағдаятты берген кезде балалардың деңгейі, жаңа 2 студент болады, бір студент мысалы шағын ғана, бағалау критерийлері бойынша жаңа 8 пункт бойынша бала жауап беретін болса, біз толық жаңағы 100% бағаны қоя аламыз, 5 деген баға. Жаңа деңгейіне бәл. Осын кейбір тапсырмалар болады, оңай, жаңа жеңіл, күрделігі, әр жерде, мысалы күрделі тапсырма болатын болса, балаға көмек бере отырып, белгілі бір бағытты, сен осы бағытпен жазса, сен ол шешім табуға болады деген сияқты. Жалпы бағалау критерий, егер де жаңа пункт бойынша, негізі біз ең бір сабақтарға кейінде айтамыз, егер балаларға бәл түсіндіреміз бағалау. Сен тапсырманы тек қана бір сұраққа жауап берсең, саған ол үшін баға қойылмайды. Яғни белгілі бір сұрақтарды қамтығаннан кейін ғана саған белгілі бір бағаларды қоямыз деп айтамыз. Жаңа пункт бойынша орындау керек. Яғни бағалау критерийі осы бойынша жүреді. Жақсы, рахмет жауабыңызға. Сәттілік тілейміз. Жақсы. Сұрақтарыңыз бар ма? Менде сұрақ бар, саламатсыздар ма? Қайырлы күн, әріптестер. Яғни мен сізге сұрағым, осы сіздің жағдаяттар тапсырмаларыңызда, яғни тапсырма мен жағдаяттарда сабақтарда қолданудың оқытушы мен студенттер үшін қандай артықшылықтар бар деп ойлайсыз? Бұл жақта енді бұл артықшылықтары әрқашанда кез келген тапсырманың балаларға, студенттерге берген кезде артықшылығы ол былай айтқанда тағы да көп ақпаратты алу. Мысалы, тек қана теориямен ғана бекітілмей, яғни бала өзінің жан-жақты екенін көрсетеді. Артықшылығы, маған оқытушы ретінде артықшылығы баланы сөйлеуі. Баланың өзінің балаға бұл тапсырмалар, яғни өзі ізденеді. Артықшылығы, қарайды, жан-жағын оқиды, қосымша ақпараттарды қарастырады. Осын сол бойынша мен ойымша осылай. Мен үшін баланы іздене отырып жауап беру артықшылығы. Яғни тек қана теориямен шектелмей, яғни практика тұрсысы мен кейде мандай болады, біз енді ұйымдағы біздің спецификамыз, бала теориядан көрі жаңа жағдаяттарда бір нақты жақсы сөйлесе, белгілі бір процестерді аламыз деген ойдамыз. Рахмет, сізге жауабыма қанағаттанып отырмын. Яғни сәттілік тілеймін сізге. Рахмет, Балжан Сламбековна. Тағы сұрақтарыңыз бар ма, негізі әріптестер? Жалпы ұсыныстарыңыз, пікірлеріңіз, қандай ұсыныстар? Енді бізде жаңа жоғарыда семинардың негізі мақсаты белгілі неде сіздерге осы практикалық жаңа тапсырмалар жинағын сіздерге ұсынсақ, қарастырсаңыздар, тарату мәселесі ғой. Енді Лейла Шәріпбековна, сізге де бір ауыз сөз, сіз екінші автор ретінде қандай пікір айтасыз, не істейсіз? Саламатсыздар ма, әріптестер? Енді мен бұл жерде бұл есептер жинағын не үшін жасадық деген кезде, көбінесе бізде көбісі дистанционный управленияға кетіп қалады, например, бір жағдайларда, болмаса бір жағдайларда интернет не қылмайған кезде балаларға осы өзіміздің немізде бергеніміз жақсы болады деп. Сол үшін мен көбінесе жаңағы осындай жинағын жасағанымыздың бір несі, себебі. Көбінесе осы біз естеріңізде болса, біз пандемия кеткен кезде біз балалармен жұмыс істеу өте қиын болып кетті ғой. Сол кезде осы есептер жинағын беріп, сол арқылы балалар
қолданып отырды, жеңілдік берді. Және де бұл жаңағы есептер жинағын біз не үшін жасағанымыз, сабақ үстінде өте жеңіл. Бала өзі жаңағы ситуационный есептерді алып, сол арқылы ролевой ойын түрінде көрсете біледі. Біз оларды теориялық түрде емес, және роль айтады ғой, ролевой ойындар, сол кезде көп қолдандық. Рольдік, топтық ойындар деші. Топтық ойында, например, әрқайсы өздері бөліседі. Мен жаңағы менеджер боламын, мен кім боламын деп өздері бөлісіп, өздері прям бір өзінше уақыт беріп, сол кездерде соны шешім қабылдап, қалған балалар, отырған балалар сол шешімді растап, дұрыс па шешім, дұрыс емес па деп өз-өздеріне жаңағы оценка беріп отырды. Тағы да әріптестер Сұрақтар болса? Сұрақтарыңыз. Лы Шарпекін аға, маған қойсаңыздар, енді екі авторымыз ғой, қандай недетін болса. Қандай ұсыныстарыңыз бар? Жалпы егерде ұсыныс сұрақтарыңыз жоқ болса, бәрі түсінікті болса, мияқта чатта сұрақтар жоқ бекен? Рахмет. Мен мысалы жаңағы бір искусственный интеллект арқылы осындай жағдаят нелерді, есептерді салған кезде барлығы де тура осы біздің қазіргі жасап атқан нелерімізге ұқсас болды. Енді искусственный интеллект деген бір 2 жыл болып қалды ғой, біз бұны жасағанымызға уже Нелестен екеуміздің 3 жыл болды ма, Нелестені? 21-22 жылдардан бастап. 21-22-де жаза бастағанбыз. Сонда қазіргі мына искусственный интеллект арқылы жаңағы есептерді қараған кезде тура осындай есептердің түрлері болды да. Жақсы. Сәлеметсіз, сұрақ қойғанға бола ма? Болады, сәлеметсіз бе? Шектеулі ресурстар жағдайында сәтті аяқтау үшін қандай факторларға, как бы сказать, на какие факторы опирались? Шектеулі ресурстар, сонда нені көздеп шектеулі ресурстарды? Проекты, что жасау үшін. Проекттер жасау үшін ба? Енді бұл жақта негізі проекттер дейтінде, жалпы шынымен де жаңағы белгілі бір бізде тақырып бар, стратегиялық жоспарлау деген. Сол стратегиялық жоспарлауда бала жаңа белгілі бір компанияның жаңа айттық қой, барлық жан-жақтарын зерттейді, нарықтан бастап, жаңа қаржылық, өндірістік тағы басқа факторлардың бәрін қарастырады. Енді шектеулі ресурстарға дейтінде, ол баланың қазіргі таңда біздің студенттердің қолдарында мысалы интернетте бар. Жалпы жан-жақты жаңа ноутбуктарды, телефондарын өздерінде бір компьютерге былай айтқанда барлық ақпаратты алады деген ойдамыз да, нететін процестерде. Сол бойынша. И факторлар дейтінде біз мысалы осы жағдаяттарды неткен кезде қазіргі таңда қандай кәсіпорын, мысалы біз балаларды практикаға жібереміз. Практика кезінде қандай мәселелермен былай айтқанда кездесіп қалуы мүмкін. Соны іс жүзінде, даже өзімізде енді осындай 20 жыл, 25 жылдың ішінде педстажда жалпы басшы мен қызметкер арасында қандай жағдай болады, солардың бәрі мысалы қаржының жоқтығы, мысалы егер шектеулі ресурс қаржыны алатын болса, қаржыны қайдан табуға болады, қайдан инвестиция тартуға болады, былай айтқанда. Соның бәрін біз белгілі бір бағыт ретінде көрсетеміз, айтамыз деген ойдамын. Біз мына жақында практикадан отчет қабылдадық. Сол практикада отчет қабылдаған кезде балалар осындай жағдайлар бізде болды деп, арасындағы сабақта өткен жағдайларды менде осындай жағдай болды деп өздері айтып отырды, түсіндіріп. Мен осындай, например, жаңағы бір организационный моменттерде, например, мен осындайға қарадым, содан кейін жалғыз өзім үлгермегеннен кейін мен делегировать еттім деп, сондай бір жағдаяттарды айтып түсіндірді. Біз өтіп едік қой сабақта деп. Рахмет, көп толық жауап бердіңіз менің сұрағыма. Жақсы, рахмет. Тағы сұрақтарыңыз бар жоқ болса, енді білесіздер, Zoom кішкене уақытына байланысты. Сіздерге біріншіден көп рахмет, мына қанша колледждер қатысып отырмыз, енді бір-бірімізге осылай көмектесіп, біз енді биыл бірінші жыл осында обобщение жасасын деп жатыр, өздерінің жаңағы әдістемелік жинақтарын көрсетсін, таратсын деп жатыр.
Сондықтан сіздерге бүгін қатысқандарыңызға өте көп алғысымызды айтамыз Шарипбекова екеуміз атымыздан. Рахмет. Иә, алғысымызды айтамыз қатысқандарыңыз үшін. Сіздер есене мүмкіндік болса WhatsApp-қа шықсаңыздар, телефон номерларыңыз бар, жаңа әдістемелік тапсырмалар жинағын беріңіздер, көрейік десеңіздер, біз сіздерге жібереміз. Қараңыздар, қарап, мүмкін бір жерде қосатыңыздар болатын болса, сіз мына жерде кішкене ситуация былай қоссаңыздар күшті болатын еді. Болашақта әлі біз оны былай жаңартып отырамыз ғой, осымен шектеліп қалмаймыз. Жаңартып отырған кезде бір ұсыныстарыңыз айтсаңыздар, біз соны былай айтқанда өзімізге алып, болашақта жақсы, одан да күшті не шығарамыз деп ойдамыз. Енді болашаққа біз келесі жылға жоспарлап отырмыз. Осы ұйымдағы менеджмент, жаңағы ұйымды басқару пәндерінен бір кітап ретінде УМКД-ны жинақы түрде жоғарғы деңгейде көбірек бетпен шығарсақ деген ойдамыз, иә? Келесі жылдарға. Орысша, қазақша қылып шығарамыз ба деген Орысша, ойдамын. қазақша соны жоспарлап отырмыз. Себебі орысшада көп қой литература, қазақшада литература аз. Әдебиеттер. Соны да орыс қазақшадан бастағанымыз сол болды. Жақсы, сұрақтарыңыз жоқ болса, егер ұсыныстарыңыз бар ма тағы айтатын? Мен тараптан ұсыныс бар. Әдістемелік құралыңыз басылып шыққаннан кейін біз 2-3 экземплярын ала аламыз ба? Аласыздар, иә, бере аламыз аға. Міндетті түрде айттым ғой жаңа WhatsApp арқылы. Әрине береміз аға. Соны басылымға береміз. Өйткені балалардың жеке тұлға есебінде қалыптасуына өте зор ықпалын тигізеді. Жоқ, бұл өте жақсы. Табақ үстінде беріп қойсаңыз. Жеке тұлға өзінің шешімін, өзінің мақсатын, өзінің жоспарын қойып отырып, бала деген өзін-өзі дамытып отыр. Әдістемелік құралдарыңызға қанағаттанып, жоғарғы деңгейде қалыптасқандарыңызға сенімді болып отырмыз. Рахмет сіздерге. Бір-екі экземплярды вообще күшті болып кетуші еді бізге. Рахмет. Қатысқандарыңыз барлықтарыңызға көп рахмет негізі. Әріптестер, сәттілік тілейміз. Жақсы, сау болыңыздар, аға, жақсы, рахмет. Сау болыңыздар. Алғысым Жақсы, рахмет сіздерге, сәттілік тілейміз. Рахмет. Сіздерге рахмет, сау болыңыздар. Запись